Су тасқынына байланысты төтенше жағдай жарияланған өңірлерде 100 бала аман есен дүниеге келді. Денсаулық сақтау министрлігінің ақпаратынша ең көп сәби, яғни 32 нәресте Ақмола облысында туған. Батыс Қазақстанда 22, Атырауда 18, Ақтөбеде 14, ал Қостанайда 8, Абай облысында 4, Қарағанды облысында 2 нәресте өмірге келді. Бұған дейін су тасқыны басталғаннан бері өңірлерде 84 жүкті әйел эвакуацияланғанын айтқан едік. Босану мерзімі жақын, 31 әйел ауруханаға жатыр.